Қытайлар кәрістерге байкот жариялап, қазақтар қуанды. Неге екенін түсіндірем. Ассалаумағалейкум баршаға. Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Қызық контент кеп қалды. Бастаймыз. Бұл Хёндала Фестаға шолу. Қытай мен оңтүстік Кореяның экономикалық қарым-қатынасы қиын. Бейжің қашанда солтүстік Кореядағы кімдерді қолдаған? Сеул мен әмпай-жампайы жараспады. Қытайкендер қу ғой. Өздері лицензиясыз кореялық тауардың көшірмесін жасап көтерілді. Достармен жақсылап демалған соң қан ақсақал жынды кетеді ғой. Ол да кәріс тауарының копиясы. Кәрістер жарайды деп көп нәрсеге көз жұмды. Өйткені оларға Қытайдың дәу нарығы қызық. Hyundai мен Kia бірлескен кәсіпорындар ашты. Компартияның рұқсатымен тыйын жасаған соң технологиясын қызғанбай байыққа берді. Сөйтіп Бейжіңде автозауыт ашылған, сосын тағы біреу, сосын тағы біреу. Hyundai бірнеше жыл бұрын Қытайда миллион автомобиль сататын. Партияның орталық комитеті Санжоуда адамдар бос отыр, жұмыс орын беріңдерші деп Hyundai-ге жайме қысым көрсетті. Әрине, кәрістер келіспесе коммунистер қырсығады. Жарайды, әкес деп кәрістер миллиард доллар инвестиция құйған. Кейін Чунсенде 5-ші зауыт ашылды. Көз қысты бармақ басты әрекетке құсайды. Мұнша құрша өндіріс ошағы Қытайға керек емес тұғын. Ақша болса, зауыт салу қиын емес. Авто өндірісте ең күрделі мәселе автокомпонент әзірлеу. 150 кореялық компания Hyundai Kia гарантиясымен Қытайда фабрика ашқан. Бәрі керемет, екі елдің қарым-қатынасы күшейіп келе жатты. Жүнгоның экономикасына ақша салынып технология келген соң, күндердің күнде қытайлар кәрістерге ренжіп қалды. Бәріне себеп Кореяның тәуелсіздігі. Әлемдегі ең қауіпті мемлекеттердің бірі солтүстік Корея мен көршілес тұратын оңтүстік Корея өз территориясында 2017 жылы америкалық ракета қоймақшы болды. Қытайкендер осы сәтті күткендей Корея туралы жағымсыз жаңалық таратып, блогерлерді айдап салды. Тіпті антикореялық көңіл күй қалыптастырды. Пропаганданың мағынасына мән бермейтін қара халық ақпаратты жұтып алды. Ой, кәрістер жаман, Америкамен аужаласты, тауарынан бас тартайық деп Hyundai мен Kia-ны тәрк етті. Айбай, ауыр. 2016 жылы Қытайда 1 100 000 Hyundai сатылатын, 2017-де 780 000. Ары қарай көрсеткіш төмендей берді. Былтыр 240 000 сатылған, биыл 200-ге жетсе тәубе дейді. Осы адамгершілікке жата ма? Жоқ әрине. Алайда экономика адамгершілік принциптеріне негізделмейді. It's just business, no money, no funny body. Hyundai ситуациядан шығу үшін жеңілдік берді. Тегін опциялар тыққан. Машиналарын өз бағасынан төмен сатты. 9 миллиондық Elantra туралы бәрін білеміз ғой. La Fiesta деген жануар туралы айтып берсеңіздер құп болады. Кеттік. Әріптер мен сөздерді өздерінше оқитын қытайлар La Fiesta-ны Фейсита деп атайды. Модель 2018 жылы пайда болған. Өндірушілер қытай жастарына ұнайтын машина жасап, сегментке дөп түсті. Спорттық мінезіне сай профилі төмен. Аспасы Elantra-ның сияқты қатты. Кішкене болса да дискомфортты компенсациялау үшін жақсы, жұмсақ дөңгелек орнату керек. Достар, бүгінгі видеоның демеушісі Шаоянг шинасы. Чузо ноунейм деп күлмеңіздер. Шаоянг Тайерс Қытайда ең көп сатылатын шина бренді. Арсенал футбол клубының демеушісі. Өндіріс ошақтары әлемнің әр түкпірінде орналасқан. BYD, Чанань, Джак сияқты ірі автоөндірушілер штаттық дөңгелек ретінде Шаоянг таңдайды. Ал Қазақстандағы ресми дистрибьюторы Туруан компаниясы. Дөңгелектің сапасы өте жақсы. Жеңіл көлікке арналған шинаға гарантия беріледі. Ана бренд, мына брендтің артынан жүгіріп, артық ақша төлегенше тура сол сапаны беретін қолжетімді вариантты қарап қой. Шаолин мастері Шаоян таңдайды. Ошо! La Fiesta Elantra-ның альтернативасы. Көлемі бойынша да C-класқа кіріп тұр. Алайда Elantra-ның фонында купе тәрізді шанағымен сексуалды силуэті ұтымды.
бағасы арзан болғанына қарамастан қымбат көрінеді. Дөңгелек базасы, яғни алдыңғы мен артқы ойыстың арасы 2,7 метр, тура Elantra-ның сияқты. Бірақ артқы аспасы Hyundai i30-дік сияқты көп интеректі. Біздің елде автомобильдердің ресурсы жоғарырақ, яғни талаптар биік. Сол себепті Hyundai робот-вариатор әкелмейді, тек қана автомат. Мына машина сатып алсаң, 60-70 мыңнан кейін моторы, трансмиссиясы кетпей тұрып, құтылуға тырысу керек. Ал сондай машина сатып алған кісілерге айтарым, қатты уайымдамаңдар. Бөлшек табылады, Қытайдан тікелей тапсырыс беріңіздер, әкеп беретін компаниялар көп. Ого, торсиончиктер, тема. Спорттық имидж қалыптастыру үшін өндіруші Лафестаға тек қана 1,5 литр турбо орнатып келеді. Қытайда қозғалқыш көлемі 1,5-тен асатын автомобильдің салығы жоғары екен білеміз ғой. Сондықтан солай. Қарқыны өте жақсы. 1,5 турбо GDI 200 ат күшін және 270 ньютон-метр момент береді. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Айтпақшы, мұнда вариатор емес, екі дымқыл ілінісуі бар преселективті 7 сатылы робот. Салонда сапалы материалмен қапталған спорттық орындықтар, қызыл декор және қуана-қуана спортқа салынатын селектор батырмалары. Панельде қосарлы экран, онда 2 дюймдығы 2 монитор, саймандар панелінің үстінде күнғағары қылтиып тұр. Рояль лагы жұмсақ пластик, ионды плазмалы шаңдатпа. Ортадағы сұр панельдегі батырмалар сенсорлы, жазу, тайға, таңба басқандай анық. Жалпы кәріс маркалар мен түсінікті мультимедиа мен анық климат контроль үшін жақсы көрем. Екі шайбаның көмегімен желекпінін реттеп температураны таңдайсыз. Бәрі түсінікті. Hyundai үшін классикалық компоновка, шынтақ тіреуіш, екі жасырын бокс, екі стақан қойғыш, селектор батырмаларының жанында электронды тұрақ тежеуші автохолд бар. Драйв модтың астында парктроник қосу сөндіру және есі құлптарын бұғаттау батырмасы. QI стандарты бойынша сымсыз қуаттау жүйесін байқамадым. Бәлкім келесі комплектацияда шығар. Анықтап көрем. Әрине, N-Line белгісі менгеріктің төменгі жағында. Круиз контроль, жолақта ұстау системасы бар. Мына мод деген жүріс режиміне жауапты емес, бұл контент көзін таңдауға арналған. Радио, Bluetooth немесе USB арқылы. Айтпақшы, төменгі жақта, яғни төменгі қабатта 2 USB порт бар. Артында тағы біреу. C-класс седаны үшін артында орын жеткілікті деп ойлаймын. Орталық туннелі биік емес, төбесі қараланған, дәу люк бар. Панорамалы шатырмен бірдей. Басқа модификациялармен салыстырғанда N-Line бәрібір спорттық сипатта бапталған. Рөлі өткір. Drive Mode-тың көмегімен жүріс режимін таңдайсыз ба? Sport, Comfort, Eco және Smart көрсетіледі. Сондай-ақ, Sport Plus бар. Ол үшін батырманы бір рет басу жеткілікті. Барлық 2 жылқы сыртқа шығады. Уф, жүріс сұғандай. Шашке мане. Автомобиль алдынан да, артынан да балғын көрінеді. Мұржасы фейк емес, арасында дыбыс шығаратыны бар. Төменгі диффузоры четкі. Бірақ бамперге бұрғыш шамдардың интеграциялануын түсіне алмадым. Шамдарға орнату керек. Базар жоқ, дерзкий көрінеді. Седанның аэродинамикалық етегі бар. Спойлер, табалдырығы қапталған. N-Line-ның радиатор торында күндізгі жүріс шырағына арналған қосымша яшықтар. 225-40R18. Дискалары зор, чүрайлы көрінеді. На бампердегі сплиттерді қарап қойсай. Чок күзел. Құдды бір спорттық көліктегі сияқты модель атауы оң жақта жазылып тұрғаны, консоль мен панельдің жүргізушіге қарап тұрғаны маған қатты ұнады. Ұмытпайық, Лафестаға аспаны берген Hyundai i30 моделі таза Европаға арналған. Европада жолдар түзу, айтпақшы, Қытайда да жолдар түп түзу. О баста саудасы керемет болған. 2019 жылы Лафестаның 99 мың данасы сатылған. Мен бағаны айтып өткен белгілі жағдайларға байланысты 2022 жылға дейін саудасы 10 есе құлдырады. 2 жылдық паузадан кейін Hyundai рестайлды нарыққа шығарып, тек қана N-Line комплектациясын қалдырды. Әрине, қатаң аспасынан басқа да минустары бар. Лафеста мініп жүргендер біледі, робот орнынан қозғалғанда сәл дірілдейтіні бар. Дір-дір-дір-дір-дір-дір. Достар, мен қазір клиренсі биік, менің талаптарыма жауап беретін, қанағаттандыратын кроссовер мініп жүрмін. Ал егер 10, 11, 12 миллион теңгеге сұр нарықтан седан іздесем, Лафеста бірінші орында болады. Өйткені 1,5 литрлі 200 жылқыға қуатталған мотормен
силуэты, спорттық мінезі келіскен автомобиль нарықта өте аз. Егер болашақта бөлшектермен проблема туындамай мекен деп алаңдамасаң, идеал вариант. Қытайда N-Line-ның 3 нұсқасы бар. Айырмасы кейбір опцияларда ғана. Максималканың құны 10 миллион 380 мың теңге. Кеденнен өтіп Қазақстанға жеткеннің өзінде құны 11 миллион теңге шамасында. Жақсының жақсылығын айт нұрытасын дейді ғой. Қытайда Hyundai-дің жағдайы мәз емес. Осы ситуацияда жақсы көлікті арзан алып жатқан қазақтар ұтады. Арнаға тіркеліп лайк басып пікір жазыңыздар. 2000 коммент жиналса, Монзаға теріс драйв түсіріп беремін. Келістік пе? Амандықта жүздесе берейік.